Солтүстік Қазақстан облысында жол талғамайтын көліктердің жарысы өтті. Бұл жолы жүргізушілер саз батпақта жүріп өзара мықтыны анықтады. Додаға Көкшетау мен Петропавл қаласынан 20-дан астам темір тұлпар иесі қатысты. Кімнің жүзден жүйрік мыңнан тұлпар шыққан осы аймақта тілшіміз Сайдарбек Айтмұхамбетұлы айтып береді. Бір жарым шақырым, ой шұңқырмен сазбалшық, 4-те-4 темір тұлпарлары түрлі тосқауға төтеп беру дейіз. Көкшетаулық Бейбіт Дәуітов бірінші айналымда қаударылып қалды. Осындай сезім үшін келеміз ғой, осындайды көру үшін жаңағындай. Бұдан да жаман жағдайлар болып жатады. Енді бұндай жарысқа әрбір адам келе бермейді, мұнан бірі келеді. Қосыласыз ба жарысқа тағы? Машина қосылған кезде мен қосылғым келіп тұр, бірақ студиялар жібермей тұр ары қарай. Жарыста жылдамдық емес, жүргізушілердің ептілігі мен шеберлігі сыналады. Бір сағатта кім көп жүрсе, сол жеңеді. Тіпті темір тұлпарлар топ-тобымен тоқтап, кептеліп қалатын кездері де болады. Төртте төрт темір тұлпарлары сынды да аударылды да, ал мына көліктер батпаққа батып шыға алмай тұр. Енді доңғалақ жарылып қолдана жаптыр. Оның салып енді кішкене қалғанда осындай жағдай болып қалды. Ханеш, просто смотри, это, и подкопай берег. Сол. Жарыс жолына мотоциклдер де шықты. Екі дөңгелектілер төбе төмпешіктермен жүйткіп бақсын асты. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Вадим Петков және Дмитрий Рура, Петропавл, Хабар 24.